Nikon компаниясы Z30 айнасыз камерасын жариялады. Жаңа фотоаппарат ауыстырылатын оптикасымен ерекшеленіп тұр. Бұл құрылғы әсіресе интернетте контент жасаушылар мен блогерлерге арнап жасалған. 21 миллион тиімді пикселі бар APS-C матрицасы негізге алынған. Деректерді өңдеумен X-Speed 6 өндірістік процессор айналысады. Nikon Z объективін орнату мүмкіндігінде қарастырылған айта кетейін. Видеолар 4K және Full HD форматтарында таспаланады. Роликтер SD секілді стандартты карталарына сақталады. Құрылғыға Bluetooth сымсыз адаптерлерін, стерео микрофонды, USB портын және HDMI интерфейсін жалғауға болады. Аппараттың ұзындығы 128, ені 74, биіктігі 60 мм. Салмағы 405 грамм. Бағасына тоқталайын, Nikon Z30 камерасының арзаны $710 тұрады, ең қымбатын $1200 сатып алуға болады. Sia Tourel компаниясы алып жел генераторын орнатпақшы. Қондырғының S2 моделі ағымдағы жылы іске қосылады. Рекордтық өлшемдегі құрылғы Норвегияның теңіз жағалауына қойылады. Жел турбинасының қуаты кем дегенде 1 мегаватт болуы керек, бірақ бұл тек бастамасы дейді компаниядағылар. Өйткені сарқылмайтын энергия көздерін пайдалану жобасында 30 мегаваттқа дейінгі құрылғылар да бар екен. Негізі Sia Tourel 2012 жылдан бастап жел генераторларын әзірлеп сынап келеді. Бұл стартаптың басты артықшылығы генераторлар су сызығы деңгейінде орналасқан. Бұл оларды орнату жұмысын жеңілдетіп, шығынын еселеп азайтады. S2 қондырғысының биіктігі 55 метр, генератор секундына 50 метрмен соққан жерге төтеп бере алады. Алып құрылғы 25-30 жылға жарамды. Калифорниядан келген Mockwell Bike стартабы Indiego Go шарасында ерекше Basalt электровелосипедін жұрт назарына ұсынды. Ол біріктірілген аккумулятор мен инвертордың арқасында жылжымалы электр станциясына айналуы мүмкін. Basalt-тың артқы хабы 750 ватт қозғалтқышпен қосылған. Осы арқылы велосипедшілер 25 градус болатын беткейлерден оп-оңай өтіп кетеді. Оған қоса сағатына 45 шақырымға дейінгі жылдамдықпен жүйткіп жүруге мүмкіндік береді. Тағы бір маңызды бөлігі қос дөңгелекті көлікті тұраққа қойып, қуаттандырған кезде USB және Type-A порттар арқылы әртүрлі мобильді құрылғылардың да қуатын толтырып алуға болады. Тұлпардың дөңгелектерді төзімділігімен ерекше, мәселен, алюминий жақтауы 180 келіден астам салмаққа төтеп береді. Электр велосипедінің техникалық жағдайын бақылау рульде орналасқан жарық диодты дисплейдің көмегімен жүзеге асырылады. Алғашқы тапсырыс $1800 рәсімделеді. Жоба сәтті іске асып жатса, компания кең көлемді жеткізілімді тамыз айында бастауы мүмкін.